Сәлеметсіздер ме тыңдармандар, тіл үйренушілер. Бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы мемлекеттік тілдің қоғамдағы қолданысы деп аталады. Дәрісіміздің мақсатын біз үш түрлі мақсатты іске асырамыз. Бірінші білімділік мақсат. Бұл мақсат бойынша тілдің негізгі қызметі, оның қоғамдағы атқаратын рөлі және қазіргі қолданысы туралы жастарға, тіл үйренушілерге білімділік түсінік беру. Дамытушылық мақсат бойынша бүгінгі жастардың тіл туралы таным түсінігінің қазақша сөйлеу дағдыларының дамуына, осы орайда мемлекеттік тілдің өмірдің барлық саласында актив қолданысқа түсуіне ықпал ету. Тәрбиелік мақсат мемлекеттік тіліміздің қолданыс аясын кеңейту арқылы бүгінгі ұрпақтың халқымыздың әдебиетін, мәдениетін, өнерін, тарихын, салт-дәстүрі мен әдет-ғұрпын терең түсіне білуге тәрбиелеу. Дәріс барысында мынандай міндеттерді іске асырмақпыз. Жастардың халқымыздың тілін құрметтеуге деген жауапкершіліктерін арттыру, ұлттық рухани байлықты жоғары бағалауға атсалысу, бәсекеге қабілетті жеке тұлғаны қалыптастыру. Дәріс бойынша мынандай мәселелерді жоспарладық. Қазақ тілін дамыту саясатының маңызы, тіл мен сөйлеудің өзара байланысы, мемлекеттік тілдің әлемдік тәжірибесі, мемлекеттік тіліміздің қоғамдағы рөлі және қолданыс аясы, тілдік орта туралы түсінік. Тарих тәжірибесіне көз жіберсек, кез келген халық, кез келген ел ең алдымен өзінің тілін құрметтеуге барлық әрекеттер ұлттық рухани құндылықтарымызды жоғары бағалауға арнайды. Қазақ тілін мемлекеттік тіл деп жариялаған қазақ елі де ұлттық мемлекетін құрып, жер жүзіне таныла бастағаны белгілі. Қазақпен бірге оның тілі, әдебиеті, мәдениеті мен өнері басқа да елдерге танылып, әлемдік өркениеттен өз орнын табуға ұмтылуда. Бұл тұрғыда елімізде тілдің қоғамдық рөлін арттыру мақсатында көптеген істер атқарылуда. Сондай істердің басы қасында әрине қазақ тілін үйретуші, оқытушылар, мұғалімдер де атсалысуда. Алайда мемлекеттік тіліміздің қоғамдағы рөлі мен оның қолданыс аясы қандай деген сұраққа жауап берген кезде кімнің де ойланып қалатыны анық. Бұл сұраққа жауап бермес алдында мен алдымен мынандай мәселелерге көңіл аударғанды жөн деп санаймын. Соңғы мәліметтерге қарағанда неміс ғалымдарының есептеуінше жалпы жер жүзінде, дүние жүзінде шамамен 5661 тіл бар. Солардың ішінде 4200-і жеке дербес тілдер деп саналады. Ал қалған 1400 тіл өлі тілдер деп саналады. Яғни дамымай қалған, лингвистикалық заңдылықтарын жоғалтқан, қоғамдық қолданысқа ие бола алмай қалған тілдер. Солардың бір ретінде, мысалы якут, хақас, шор тілдерін атауымызға болады. Қазақ тілі тірі тілдердің қатарына жатады. Тірі тілдер дегеніміз күнделікті қоғамдық қолданысқа ие болған тілдер, өзінің лингвистикалық заңдылықтары қалыптасқан тілдер, әдеби тіл формасына негізделген және қоғамның барлық саласында барлық стильдік негізде қолданысқа түскен тілдер. Бұл жерде енді тағы бір мәселені айта кеткім келеді. Жалпы тіл туралы анықтамаларға тоқтала кетсек. Тіл дегеніміз не деген сұрақтарға лингвистер былайша жауап береді. Тіл дегеніміз қарым-қатынас құралы. Тіл дегеніміз ойлаудың құралы. Тіл дегеніміз жалпы коммуникативті қызмет атқарады дейді. Коммуникация бұл қазақшалағанда қарым-қатынас дегенді білдіреді. Ал сөйлеу дегеніміз сол тілді құралдарды іске асырудың әртүрлі амал тәсілдері, әрекеттері. Сондықтан да қазақ тілі қазақша сөйлеу тілінде қоғамның барлық саласында барлық стильдерді қолдана отырып, атап айтқанда ресми қағаздар стилін, көркем әдебиет стилін, публицистикалық стильдерді қолдана отырып, күнделікті өмірде қазақша сөйлеу тілін жүзеге асыруға негізделген тіл. Қазіргі қазақ тілінің жай-күйін байқау үшін мынау бір әлеуметтік
сауалнама нәтижелеріне назар аударып көрелік. Бүгінгі таңда жалпы қазақ тілі, қазақша сөйлеу тілі қандай дәрежеде жүзеге асырып жатыр деген сұраққа әрине статистика бойынша біз былайша жауап бере аламыз. Бүгінгі таңда қазақтардың 60% үйішілік қарым-қатынастарда қазақша, 11% орысша, ал 27% қазақша және орысша тілде сөйлейді екен. Ал орыс азаматтарының 0.7% ғана отбасында қазақша, 1% екі тілді қатар қолданады екен. Ал қазақтар ең көп тұратын оңтүстік Қазақстан облысында тұратын тұрғындардың 50% ғана ана тілін күнделікті пайдаланса, солтүстік Қазақстанда қазақтардың 67% екі тілде сөйлейді екен. Көріп отырғанымыздай, мәселе көңіл көншітерлік емес. Осыған орай, мемлекеттік тілдің әлемдік тәжірибесіне көз жібертіп көрейік. Мемлекеттік тілдің әлемдік тәжірибесіне көз жіберсек, басқаша жағдайды көреміз. Басқа тәуелсіз елдерде тұрғылықты халықтың тілі мемлекеттік тіл ретінде қоғамдық өмірдің барлық саласында қатам түрде қолданылады. Мысалы, Иранда парсы ұлтының үлесі халықтың 1/3 ғана құраса, парсы тілі бірден бір мемлекеттік тіл болып саналады. Бұның басты себебі Иран мемлекеті парсылардікі, мемлекет парсылардың ұлттық мүддесіне ғана қызмет етеді екен. Жалпы тілдердің генеалогиялық классификациясы бойынша жеке дара топқа жататын, дүниежүзінде ешбір тілге ұқсамайтын әлемдік 6 тілдің, атап айтқанда ағылшын, француз, орыс, испан, қытай, араб тілдерінің қатарына жатпайтын жапондықтардың жапон тілін ана тілі ретінде қабылдаушылардың саны қазіргі кездегі санақ бойынша 110 миллионды құраса, Жапонияда осы тілді жалпы пайдаланушылар саны 150 миллионды құрайды екен. Әрине, сүйсінбеске таңдан басқа шара жоқ. Ендігі мәселе мемлекеттік тіліміздің қоғамдағы ролі мен қолданыс аясы қандай дегенде, әрине мен күнделікті өмірден мысалдар келтірмекшімін. Мұны қазіргі уақытта халық жиі баратын ұлттық, халықтық және тағы басқа банктердің әкелген жаңалықтары деуге де болады. Атап айтқанда, кез келген адамға банкоматтан ақша алу үшін 3 тілдің біреуін таңдау – қазақша, орысша, ағылшынша керектігі көрсетілген. Осы орайда тағы да статистикаға жүгінсек, халқымыздың басым көпшілігі тіпті қазақ тілін білетіндердің өздері орыс тіліндегі түймені басып керекті қаражатын алады екен. Анығында мемлекеттік тілді қанша адам қолданатын осы банктің банкомат жүйесі арқылы да анықтауға болатынын көпшілік біле бермейді екен. Тағы бір мәселе, бүгінгі ғаламторда хат жазысқан жастар тілге қолданатын жаргондардың еріксіз таң қалдыратындығы. Тілімізді шұбарлау өз алдына, қазақша жазылған сөйлемдердің мағыналарын түсіну оңайға соқпайды. Бұның арты жаһандану үдерісінде жасанды тілдің қалыптасуына әкеліп соғу мүмкін деген ойға жетелейді. Бұдан келіп, тілдік мәдениет, құзырет деген мәселе туындайды. Мұның мағынасы, тілді сырттан келген жаргон және басқа да сөздермен шұбарламай, таза сөйлеу дегенді білдіреді. Алайда бұл мәселені біле тұрып, ресми үлкен жиындарда сөз сөйлейтін алдыңғы ұрпақ ағаларымыз бен апаларымыздың қазақ тілінде ғана сөйле деген ескертуін сирек еститініміз жасырын емес. Бұл мәселеге жауап беру үшін мынандай психологтардың айтқан пікірлеріне тоқталып көрейік. Психологтардың пікіріне сүйенсек, Қазақстанда тұратын өзге ұлт өкілдеріне қазақ тілін меңгеру онша қиындық келтірмейді. Оның себебі, біріншіден тілдік орта бар. Екіншіден, қазақ және орыс тілдері әртүрлі семьяға жататын тілдер бола тұра, ежелден бері көрші отырғандықтан, көптен бері қарым-қатынасқа түскендіктен, қазақ отбасыларымен етене араласып, халқымыздың мәдениетін, салт-дәстүрін біліп, бірге жасасып келе жатқандығы анық. Егер адам тілдік орта бар жерде өмір сүрсе, ол тілді тез қабылдайды. Мұндай қабылдау өзінен өзі пайда болатын әдеттенген қимыл дейді. Ендеше бізде тілдік орта бар, психологтардың пікіріне тағы да сүйенетін болса, тілдік орта бар жерде
белгілі бір тілді, айталық қазақ тілін лингвистикалық заңдылықтарды үйрету арқылы ғана емес, автоматтанған түрде қазақ тілдік орта арқылы да үйренуге болатындығын көріп отырмыз. Айналадағы адамдар тобының белгілі бір тілде сөйлесуі тілдік ортаны қалыптастырып, сол тілдің қарым-қатынас жасау құралы болу функциясын арттырады. Жоғары оқу орындарында білім алып жатқан студенттердің де өз ортасы, тілдік ортасы бар. Білім беру жүйесі үш тілде жүргізілетіндіктен қазақ және орыс тілін білу олар үшін заңдылық болып табылады. Және оның бір жағында үш тұғырлы тіл қазіргі таңдағы бүгінгі жастарымыздың болашақта ең қажетті білу тілдердің бір ретінде ағылшын тілі де қосылып отыр. Әрине, біз үкіметтің саясатын қолдаймыз. Сондықтан да бүгінгі студент ертеңгі маман ретінде қоғамның барлық саласында қызмет ететін экономикамыздың әрі қарай көркеюіне ат салысатын жастар ұжымы. Қорыта келгенде айтарымыз, бүгінгі қоғамымызда тіл үйренушінің практикалық дағдысын қалыптастырудың маңызы артып отыр. Студенттердің аудиторияда алған білімдерін әрі қарай дамыту үшін олардың қазақ тілді ортамен араласып қарым-қатынасқа түсуі қажет. Бұған барлық мүмкіндік бар, барлық өзіміздің қолымызда. Әсіресе қазақ тілді студент жастарымыз өзге тілді тіл үйренушілермен қарым-қатынас жасау барысында университет ішінде, кітапханада, көшеде, көліктерде, айталық қоғамдық орындарда және тағы басқа көпшілік орындарда өзге тілді ұлт өкілдерімен қазақша сөйлесіп, пікірлесіп, ойларын білдіріп жатса, қазақша сөйлеу дағдысын қалыптастырып жатса, онда тілдік ортамыздың бұдан ары аясы кеңейіп, мемлекеттік тіліміздің мәртебесінің арта берері сөзсіз деген ойдамыз. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.